Сәлем достар, мен бүгінгі видеоға қош келдіңдер достар. Бүгін біз мен өзім скинімді салатын боламын. Міне менің скинім өте оңай. Ал біз видеоға кеттік. Достар, міне мен немді дайындап қойдым. Өзімнің немді, оқтарымды. Так, мынаны алайық. Аяғым мындай жасыл екен. Так, жасылмен бастаймыз міне. Так, үшеу қылайық. Бүйтіп, бүйтіп. Аяқ қосып жіберейік пе? Үшеу, и тағы да үшеу қажет бүйтіп. Екеу болды. Соңғысы. Бір, екі, үш. Екі, үш. Дәл болды. Енді екеу бүйтіп қосамыз и бүйтіп қосамыз. Мына не болды? Тағы да блок қосады екенбіз мына аяғына. Так, міне. Енді ақпен мына жағы ақ, мына жағы қара болады. Ақ, ақ, ақ. Так, мына менің скиннің аяғы. Так, мына жағы ашық болады. Тоқташы. Ай, тоқта. Мен вообще басқаша салып кеттім. Так, бұндай емес екен. Тағы да мына жағына блок қосамыз. Бүйтіп қосайықшы. Так, екеу. Бәсе енді болды. Осы жақтың міне. Тым қатты үлкен емес, үлкен емес. Міне салып бастайық. Так, жаңағының аяғы не болды? Аяқта пока свет екен. И полный жабылып кетеді бүйтіп. Мен жей сөйлеп отырсам, кешіріңіздер. Тамағым кішкене менің ауырып. Ап жағын так. Ап жағын кішкене созып, и блокқа. Иісі кішкентай болсын. Бүгінгі видео кішкене ұзақ болады деген ойдамын енді. Қазір мен өзім неге қояйыншы. Так, шет жағы қандай? Так, мен алт жағын қойдым. Алты жағым дәл. Так, мынадан кейін қызыл свет. Екі қызыл светпен ең аяғына ақ свет екен дейді. Бұның шет жағына қызыл свет екен. Так, қайсысы? Так, баспалдақ сияқты үш блокқа. Баспалдақ сияқты үш блок. Енді естіп отырып, мен салмай аяғым біткен кезде видеоны қосатын боламыз. Кеттік. Достар, мына қалай мына ұқсап келе жатсақ па, міне есіп салып жатып, мына жақтан қайқап-қайқап мен. Мына жақтан қызыл светтен соң не? Блоктан кейін, үшеу дейміз да. Бүйтіп қоямыз. Мына жағын ұмытып кетіппін мен. Бұл жағын ойламаппын да. Екіншісін. Так, міне. Енді мына жақтың міне былай бөксек болады ма? Иә. Достар, каналға жазылып подписаться етуді ұмытпаймыз. Мен сіздер үшін мынаны тырысып салып жатыр. Каналға жазылуды ұмытпаймыз. Екі блок не? Міне. Так, салынды. Екі қисық емес, иә. Енді полный, ана арт жағын салатын кезде видеоны қосатын боламыз. Кеттік. Достар, міне мен мынаны салып біттім, міне. Арнолдап шықтым. Мына шет кішкене дұрыс болмай еді, өйткені мен кішкене кішкентай салып қойыппын. Ол басын тағы бұздым. Мына шетін қате істеп қойдым, сосын екінші рет салдым мынаны. Енді міне дәл бұны бүйтіп қадалатып мына. Енді так бізге үсті қалды. Біздің үстімізге кішкене не қосу қажет. Жатталды. Бүйтіп қосу қажет. Так, есіп қосып шығамыз. Мен жасап бітемін деген достар, каналға жазылып, подписаться кнопкасын басып отырыңыздар, төменге түсіп. Біздің каналымызға 100 подписчикқа жетуге аз-ақ қалды, аз-ақ подписчик қалды. Бізде уже 65 подписчик болды. Соны көп көп сіздерге өте маған күшті жинап отырсыздар. Активтігі мощный болып кетті менде. Ал енді біз мына мен осыдан кейін жазып кетіңіздер, қай ютубердің скинін салайын, мен соны салып кетемін. Мысалы, Нұрлан Қалам, Дігем деген қайсыны айтасыздар, соны ютубтан мен тауып аламын да, сол ютуберді соны скинінен қарап салатын боламын. Не істейміз? Мен бағана выживанияның екінші бөлімін бар шығарғанмын. Или ол выживание емес пе? Есіме түсті. Иә, выживанияның екінші бөлімін шығарған болатынмын. Кім біледі? Так, мына аяғын істедім. Так, енді бізге мына аяғынан бастап шетін істеп тастауға қажет. Маған негізі скин салғанда өте оңай. Маған қалаған скиндеріңізді айтыңыздар. Мысалы, менде мой мек скин деген не бар менде приложение. Сонымен атын жазам. Атын жазған кезде сол не шығады менде скин. Мен сонымен өзімнің скинімді таңдап алған болатынмын. Сондықтан сіздер де сол жақтан өздеріңіздің нелеріңізді, скиндеріңізді тауып, маған атын жазып кетіңіздер. Мен соны обязательно оқимын да, сол приложениеға жазамын сіздердікін. Сосын мен соның нені салатын боламын. Так, енді біз қолын саламыз. Мына басым айналып кетті ғой. Так, қап-қара неден? Цветтен. Бетоннан деген. Цветтен емес. Ал енді, мен болам дегенше каналға жазылыңыздар. 100 подписчикке өте аз қалды. Так. Тағы екі блок қосылып қалды. Қалай? Тоқыш. Мына жақта жоқ болып кетеді екен ғой. Ой, мына қайта қосылды. Екі блок қосу қажет. Тағы да екеу. Мен 100 подписчикке келген кезде айтқанмын. 100 подписчикке келген кезде мен айтқан ойындарыңызды ойнаймын деп, басқа да ойындарды ойнайтын боламын деп. Сол ойнаймын 100 подписчикке жеткен кезде. Жоқ, мына алды вообще мұнда екен ғой. Так, не болды мынау? Тағы 3 блок қосайық. Так, так, так. Екі, үш, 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 үш. О, міне. Енді мынаны қосамыз. Так. Қазір күтіңіздер, мен мынаны салып бітейін. Осындай видеолар қызық болса, неге жазуды ұмытпаңыздар комментке. Мен оны оқимын да, қызық болса оны сыға беретін боламын. Ата біз видеоны кішкене естіп отырмын. Достар, міне мен бүйтіп қана сала алдым. Мына жақтағы шетіндегі шаштарды білмеймін, істей алмадым. Так, мына жағын бүйтіп кішкене бүйте салайын да. Мен шашын сала алмадым, өйткені шашын мына жақта блок жоқ екен. Ана блоксыз жаман болып қалады. Жаман болады екен. Так, мына жағын бүйтіп салып қойсақ. Мына бағанадан бері салдым. Денесі ұқсап еді, мына басы ұқсамай қалды. Көзіне болып кетті мынаның. Бүйтсекші. Жаңағыдай дұрыс қой деймін. Достар, ал, міне енді. Ей, тоқта, мен несін салмаппын ғой мұнда? Қас дегенді, қас, қас болады ғой, қас. Сол қасын салмаппын. Енді вообще басқа болып кетті ғой. Мына жағындағысын қайтадан алайық енді. Не не қалды, болса болсын. Осы видеоның астына басқа нелерді жазуды ұмытпаңыздар, достар. Ютуберлердің аттарын, скиндерін мен соларды оқип, оқып, солардың скиндерін салатын боламын. Ал осымен біздің видеомыз аяқталды. Давай.